Так, сізде веб сервер бар, соны басқалармен бөлісу, интернетке публично бөлісу да. Мысалы, біреуге көрсеткіңіз келеді, сайт істедіңіз, соны көрсеткіңіз келеді сол адамға. Мысалы, өзіңіздің компьютеріңізден сайт істедіңіз да, через localhost. И біреуге ссылканы жіберу керек, сол көрсету керек. Ол бірақ басқа жерде, мысалы, алыста, оның интернеті басқа деген сияқты да. Ол үшін бірінші, мысалы, сізде мынандай сайт істедіңіз да, осындай. Мысалы, PHP десктоп болсын, HFS болсын. Мысалы, PHP десктоп пример ретінде осыны алайық. Мынау веб-сервер да. Соны, мысалы, браузерде ашамыз, өйстіп. Браузерде ашылады осындай. Мысалы, сіз сайт істедіңіз да, соны бөлісу керек біреуге да. Көрсету керек результатты. Мысалы, мен сайт істедім, міне қараңдар деген сияқты. Ол үшін осындай бір сайт бар, мысалы. Портын жаттап аламыз, 51 деген порт. Осындай не бар, localhost run деген бар. Сол жаңағы сайтты бөліседі. Сіздің компьютердің ішіндегі сайтты интернетке жаяды. Так, мына localhost run-ға кіреміз да, и run bat дегенді басып жіберем. И портты сайлаймын жерде. Егер 80 порт болса, просто интерді басам. Егер порт басқа болса, онда жазамыз 51 деп жазам. Менікі данный момент осы 51 да. Интер басам. И мне шықты ссылка. Уже мына ссылканы уже WhatsApp-қа, достарыңа там или мұғалімге деген сияқты результат осыны көрсетесіз. Мысалы, сайт істедім, міне деп та. Осыны любой бір адамға жібересіз, WhatsApp арқылы, почта арқылы деген сияқты. Веб-сервер деген ол тек мына PHP десктоп емес, басқалар да болады. Мысалы, HFS да ол мүмкін. Давай HFS-ті көрейік. HFS деген жаңа файловый сервер ғой. Файловый сервер. Мысалы, бір файл жіберу керек. Так, файл жіберу керек та. Файлдарды қайтадан алып келейін. Мынандай файлды жұрттарға, адамдарға бөлісу, осы файлдарды скачать етсін деп. Сол үшін сол HFS деген, міне мынау HTTP файл сервер деген, файловый сервер не да, қосып жібердік. Мынандай болып окошко шығады, осы окошканы жауып тастамайсыз. Сосын жаңағы сайт ашып жібереді өзімнен мынандай қылып. И сол жерде файлын бөліссеңіз болады. Мысалы, плюсты басып, файлдың жерге папканы указать етесіз, рабочий столдағы любой. Сосын селектті басып жібересіз, сосын сохранить басып жібересіз мынаны. И болды. Енді осыны бөлісу керек басқаларға. Ол үшін так, мынау қазір запускать етіле ма білмеймін, көрейік қазір етіле ма HFS-пен. 80 порт. Міне запускать етілді. Міне осыны алып копировать етесіз и любой бір адамға жібересіз, мысалы, таныстарыңа. Сосын любой папкаға кіріп скачать етіп алады, жаңағы рабочий столдағы файлдар ғой, мынау. Мына жердегі файлдар любой адам скачать етуге бересіз, бөлісесіз осы файлмен. Неважно, ол Америкада ма, ол Китайда ма, неважно. Главное, интернеті болса болды, осылай бөлісесіз. Мына ссылканы копировать етіп аласыз. Міне главный ссылка мынау ғой. Осыны копировать етіп аласыз. Міне главныйды басып, міне мынаны копировать етіп аласыз. WhatsApp-қа, Telegram-ға, любой адамға жібересіз. Бірақ мынау қосып тұру керек, мына қара окошко қосып тұру керек. Обязательно міне. Мына жерде де ссылка міне мына жерден де копировать етіп алсаңыз да болады осы жерден. Оң жақ мышканы басып жібересіз, копировать етіледі. Сосын ставить етіп жібересіз осылай.